Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің басты жәдігері Тайқазан өзінің тарихи келбетіне қайта оралды. Тайқазанға орта ғасырлардағы дінбасылардың есімдері жазылған 10 найза орнатылды. Жазба деректер бойынша 20-шы ғасырдың ортасына дейін Тайқазанның келбеті осындай болған. 1935 жылы Тайқазанды Ленинград қаласындағы көрмеге сол қалпымен кеткен. Алайда елімізге қайтарарда 10 найза әкелінбеген. Тарихшылардың айтуынша олар жоғалған. Әзірет Сұлтан музей басшылығының бастамасымен 10 лауқа қолдан жасалып орнына қойылды. Лауқаларды Түркістанды қолөнер шебері жасады. Бұл жұмыс 2 жыл уақытты алды. 1870 жылдары на саяхатшы күннің түсірген фотосуреттерінде дерек бар. Сол сияқты кейін мына 20-шы ғасырдың басында да келген саяхатшылар осы кесенеге келіп түсірген фотосуреттерде осы Тайқазанның айналасына 10 лауға орналастырған аттың қылыменен. Енді жалпы қарап отырсаңыздар осы қабырханада Яссауи бабамыздың қабырханасына кіре беріс есіктің басында үлкен лауқа тұр. Оны кезінде жаңағы Әмір Темір өзі осы Яссауи кесенесіне арнайы жасатып тартқан екен, сыйға тартқан екен. Ол лауқа тұр, ол лауқада жаңағы Яссауи бабамыздың аты жазулы.